Армысыздар, бірінші қарағанда телеарнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Гүлнұр Жакен. Бүгінгі хабарымыздан көретін беріңіз. Қарағандыда екінші мәрте Ұлы Отан соғысы жайлы ауқымды квест қойылымы өткізілді. Тарихта қалған батырлар атты әскери тарихи квест Курск доғасындағы шайқаста қаза болған Дәулетбеков Амантайдың ерлігіне арналды. Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінде отан қорғаушылар күні мен ұлы жеңістің 73 жылдығына орай салтанатты шара өтті. Дәстүрлі жиында екінші дүниежүзілік соғыс майданында оққа ұшқан батырлар мен бейбіт күнде қызмет барысында қаза тапқан азаматтарды еске алды. Қаламызда семсерлесу сайысынан республикалық ашық турнир өтті. Шахтер стадионында ұйымдастырылған сайыста 100-ден аса спортшы бақтарын сынады. Қаламызда екінші мәрте Ұлы Отан соғысы жайлы ауқымды квест қойылымы өткізілді. Тарихта қалған батырлар атты әскери тарихи квест Курск доғасындағы шайқаста қаза болған Дәулетбеков Амантайдың ерлігіне арналды. Шаһарымыздың патриот азаматтары Панери қалашығында қиян кескі қанды оқиғаны қалай көрсеткенін келесі бейнематериалдан тамашалаңыздар. Дивизиона 1182 полка прибыл для пополнения. Старший сержант Дәулетбеков. Бұл курс доғасындағы сарбаздарға көмекке келген Амантай Дәулетбеков бастаған жауынгерлер. Айта кету керек, дәл осы шағын Панери қалашығын маңындағы қиян кескі ұрыста Амантай Дәулетбеков ерлік танытқан болатын. 1943 жылы 9 шілдеде болған қанды шайқаста санаулы сарбазбен, сондай-ақ танкке қарсы қарумен жаудың 30-дан аса техникасын жойып, басқыншылардың бетін қайтарған болатын. Амантай Дәулетбеков Қарағанды облысының тумасы. Ол 1917 жылы Қарағанды облысының Жаңарқа ауданы Түгіскен ауылының күншығыс жағындағы Аққенсе деп аталатын жерде дүниеге келген. Амантай Дәулетбеков кеңес армиясы қатарына 1939 жылы шақырылған. 1943 жылы Курск доғасындағы шайқаста ерлік көрсетіп қаза тапты. Сол жылдың аяғында оның майдан шебінде жасаған еңбегі бағаланып, кеңес одағының батыры атағы берілген. Ал бүгінгі тарихи квестта батырдың рөлін Каримов Аян сомдады. Ол басты кейіпкер рөліне арнайы іріктелініп алынған екен. Жауапты міндетті абыроймен атқарып шыққан Аян алған әсермен бізбен бөлісті. Жалпы соғыстың сол кезде болған жағдайды беру мүмкін емес шығар, бірақ барлық кәсіби актер болмасақ та сол кездегі болған жағдайды халыққа жеткізуге тырыстық. Мен үшін өте қиын болды, өйткені үлкен жауапкершілік кеңес одағының батырының рөлін сомдау деген үлкен жауапкершілік. Осы тарихи квестқа қатысушылар бір ай көлемінде дайындық жасаған көрінеді. Бұл жерге 200-ге жуық адам мен 10-ға тарта әскери техника жұмылдырылған екен. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл шара рухани жаңғыру бағдарламасының тәрбие және білім бөлімінің аясында өткізіліп отыр. Мұндай қойылым Қарағандыда алғаш рет көрсетіліп жатқан жоқ. Өздеріңіз білетіндей, өткен жылда біз тарихи сәттен үзінді көрсеткен болатынбыз. Бүгінгі қойылымда ерекше, себебі бұл жерде өзіміздің жерлесіміз Амантай Дәулетбековтің ерлігі жайлы болмақ. Біз барынша сол уақыттағы жағдайды көрсетуге тырыстық. Айта кету керек, бұл квест рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өткізілді. Тарихи қойылымға қатысқандар кәсіби актерлер емес. Олар Майқұдық мәдениет үйінің жанындағы тарихи әуесқой клубының жастары мен білім ордаларының студенттері. Сонымен қатар бұл іс-шараға белсене атсалысқандардың қатарында 52-859 әскери бөлімінің сарбаздары да бар. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымызда рухани жаңғыру жобасының тәрбие және білім кіші бағдарламасы аясында білімге апарар жол интеллектуалдық марафонның облыстық кезеңі өтті. Аталмыш шара еліміздің барлық қалаларында бастау алған. Біздің өңірде осымен үшінші рет ұйымдастырылып отыр. Сайысқа оқу ордаларының бірінші, екінші сынып оқушыларынан құралған 100 үміткер қатысты. Білімге апарар жол республикалық зияткерлік марафоны балабақша тәрбиеленушілері мен бастауыш сынып оқушыларына арналған, ал биыл тек бірінші екінші сыныптың білімгерлері бақ сынасты. Шараның ерекшелігі дені сау балалармен қатар даму кемістігі бар оқушылардың қатысуында. Ондағы мақсат мүгедек балалардың мүмкіндігін шектемеу, қатарластармен бірдей білім алып дамуына атсалысу. Марафонды Қазақстан Республикасының білім ғылым министрлігі, Дарын республикалық ғылыми тәжірибелік
орталығы, Юсимас халықаралық зияткерлік дамыту академиясы және Асыл Бала республикалық қауымдастығы бірлесіп өткізуде. Мақсаты инклюзивті білім беруді қолдау, Қазақстан республикасы білім беру бағдарламасын жүзеге асыру, барлық бала бірдей ортада өзін бірдей сезіну, мүмкіндігі шектеулі бала болсын, инклюзивті білім алатын балалардың барлығын бір ортада бірдей деңгейде ұстау. Марафонның салтанатты ашылу рәсімінен кейін қатысушылар кабинеттерге бет алды. Ұйымдастырушылар әр баланың жеке қабілетіне байланысты бөлек тапсырмалар әзірлепті. Олардың ішінде математика, тілдік білім бойынша, логикалық және спорттық тапсырмалар бар. Әр кезеңге негізі 10 минуттан берілген. Бірақ бір кезеңде олар 15 минут қатырып баса, келесі кезеңде 5 минутта шешу керек. Ол кісілердің уақыты 20 минут. Тапсырмалар ол кісілер жеңілдетілген модуль бойынша болады. Және спорттық тапсырмалар басқа командаға қарағанда ол кісілердің денсаулық сай ерекшеліктеріне байланысты болады. Ұйымдастырушылардың көздегені бүлдіршіндердің шығармашылық, ізденімпаздық қабілетін дамыту, жеңісі мен жеңілісінің себебін анықтау. Шараға Қарағанды қаласының мектептерінен жиналған 100 оқушы қатысты. Өздері кішкентай болғанымен жүктелген жауапкершіліктің ауыртпалығын жақсы түсінеді. Білімін дәлелдемек болғандарының қатарында номер 39-шы мектеп гимназиясының оқушысы Нұрай Қыдыркелді де бар. Мен түрлі кітаптар оқыдым. Математика туралы, әдеп оқу, қазақ тілі, арифметика, түрлі кітаптар оқыдым. Мен болсам, оған көбірет дайындалдым. Жеңемде ойлаймын. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бүгін 100-ден жүйріктер анықталып, барлық қатысушылар арнайы кубок пен дипломдар еленеді. Сондай-ақ бірінші орын алғандар Астана қаласына өтетін республикалық кезеңге жолдама алады. Мұндай интеллектуалдық марафон республиканың барлық өңірінде өткізілуде. Ажырқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінде отан қорғаушылар күні мен ұлы жеңістің 73 жылдығына орай салтанатты шара өтті. Дәстүрлі жиында 2-ші дүниежүзілік соғыс майданында оққа ұшқан батырлар мен бейбіт күнде қызмет барысында қаза тапқан азаматтарды еске алды. Сондай-ақ бұл күні бірқатар тәртіп сақшылары министрліктің және департаменттің марапаттарын иеленді. Ал құрметті қонақтар ретінде салтанатты шараға шақыртылған сала ардагерлері мен тыл еңбеккерлеріне құрмет көрсетіліп, алғыс айтылды. Дорогами войны и тех, кто пал при исполнении служебных. Мерекелік жиын мемориалдық тақта тасына гүл шоқтарын қойып, боздақтардың рухына тағзым етуден басталды. Бұдан кейін облыстық ішкі істер департаментінің басшылығы, жеке құрамы мен сала ардагерлері және тыл еңбеккерлері марқұмдарды үнсіздікпен еске алды. Әскери дәстүрге сай, отан үшін отқа түскен батырлардың құрметіне мылтық атылды. Елбасына күн туған шақта 1 миллион 366 мыңнан астам жерлесіміз басқыншыларға қарсы соғыс қаттанды. От пен оқтың ортасында жүріп, отан үшін жанқиярлық ерлік жасаған сарбаздарымыздың әрбір екіншісі майдан даласынан елге оралмады. Қазақстан милициясының 11 қызметкері Кеңес одағының батыры атағын иеленді. 2,5 мыңға жуық ішкі істер саласының маманы түрлі ордендермен атақ алса, олардың 200-і қарағандылықтар еді. Сұрапыл жылдары тәртіп сақшылары ел ішінің берекесін қашырған 100-ден астам банда құрылымдарының көзін құртты. Жиын барысында жиналғандарды мерекемен құттықтаған аймағымыздың бас полицейі Мергенбай Жаппаров аға буынның ерлігісі бүгінгі толқынның бой түзейтін темір қазығы екендігін атап өтті. Ұлы жеңістің жеңісті жақындатуға абзал арыстарымыздың майдан даласында отандастарымыздың тылда қосқан еңбегі өлшеусіз. Әкелеріміз бен аналарымыздың ардақты ісін бүгінгі күні кейінгі ұрпақ лайықты табыстармен жалғастырып келеді. Осындай үлкен мерекелі күндері құрметті ардагерлер, тыл еңбеккерлері, сіздерге ұзақ жылдарға жеткілікті денсаулық, сарқылмас күш жігер, бақыт және отбасыңыздарға амандық тілеймін. Құттықтау сөзінен кейін полиция генерал-майоры Мергенбай Байменділі еңбек және сала ардагерлеріне
ардагерлер кенесі және жеке құраматынан ақшалай сыйлықтар мен гүлшоқтарын табыстады. Бұл күні қызмет бабында үздік атанып, алдыңғы қатардан көрініп жүрген бірқатар тәртіп сақшылары да марапаттан құр қалған жоқ. Сала үздіктері Ішкі істер министрлігінің және департамент басшысының құрмет грамоталары алғыс хаттармен марапатталды. Теміртау қалалық Ішкі істер басқармасының ескі қала полиция бөлімінің бастығы Төлеген Әбілқас министрдің бұйрығымен құқық тәртібін қамтамасыз етуге қосқан үлесі үшін медалімен наградталды. Тәртіп сақтау органдарындағы 19 жылдық еңбек өтілі бар полицей бұл марапатты бүкіл ұжымның жетістігі деп санайды. Біріншіден маған бұл өте абырой, екіншіден мынау Ішкі істер департаментінің басшылығына көптен-көп рахмет айтамын. Менің істеген жұмысымды бағалап осындай медальға марапатқа жіберіп отқан үлкен-үлкен рахмет. Алда келе жатқан мерекемен, отан қорғау күні және Ұлы Отан жеңіс құрмен біріншіден біздің ардагерлерімізді және Қазақстан Республикасының бүкіл азаматтарын шын жүректен құттықтаймын. Салтанатты жиын Ішкі істер департаментінің шығармашылық ұжымы ұйымдастырған концерттік бағдарламаға ұласты. Тәртіп сақшылары майдан даласында жеңіске бастаған рухты әндерді орындады. Мерекелік шара департамент бөлімдерін әскери шерумен аяқталды. Алдымен полиция қатарында қызмет атқарып жүрген мамандар Ұлы Отан соғысында оқ қашқан жақындарын суреттерін көтеріп, мәңгілік даңқ шерумен жүріп өтті. Салтанатты киім үлгісінде сап түзеп қадам басқан тәртіп сақшыларының шеруін болашақ отан қорғаушылар кадет сыныптарының тәрбиеленушілері аяқтады. Алмас Мұсабеков, Аман Қожжанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ұлы Отан соғысының ардагері, отставкадағы милиция подполковнигі, қаламыздың тұрғыны Асылхан Омарханов 94 жаста. Асылхан ата 1941 жылы соғысқа аттанып, соғыс біткен соң 5 жыл бойы әскери қызмет атқарған. Бейбіт өмірде 33 жылдай милиция қызметінде аянбай еңбек етті. Бүгінде бір әулеттің ақсақалы болып отырған ардагерді облыстық Ішкі істер департаментінің басшылары мерекесімен құттықтады. Қариялар азайып бара жатыр. Асылхан Омарханов аймағымыздағы полиция қызметкерлерін арасындағы қалған жалғыз соғыс ардагері. Ардагер екінші дүниежүзілік соғыс кезінде Курс Доғасы майданы, Орел, Брянск, Смоленск қалаларында қызу ұрыстың ортасында болады. Соғыс аяқталған соң бандеровшылардың толқуын басу үшін Украинада 5 жыл әскери қызмет атқарған. Асылхан ата екінші дәрежелі Отан соғысы орденімен, ерлігі үшін төс белгісімен және түрлі марапаттармен марапатталып, Ішкі істер министрлігінің құрметті қызметкері атағын иеленген. Снайпер болды. Онда айтатын, ана командир ротный дейді ғой, ротный. Сен атакаға бармайсың. Сенің міндетің ана немістердің офицерлерін көз жою. Сонда бізді айтады, атаканың алдында, шабуылдың алдында біз тамақ ішеміз дейді. Сонда ротадан ертеңге кешкі тамаққа уже 3-4 адам қалады дейді. Қалғандары мерт болады. Асылхан Ақсақал 1949 жылы елге келіп, Алматыдағы 2 жылдық милиция мектебін бітіреді. Осыдан кейін 1951 жылдан 32 жыл бойы зейнетке шыққанша тәртіп сақшысы болып еңбек етті. Жұбайы Елеусіз Бейсекбаева екеуі 63 жыл отасып, 3 баласын өсіріп, 6 немере, 5 шөбересін тәрбиелеп отыр. Бір немересі атасының жолын қуып, полиция қызметінде жүр. Елеусіз апай облыстық Ішкі істер басқармасының басшылары үнемі келіп, көмектесіп тұратынын айтады. Ол кісілер жақсы көмектесіп тұрады, балконымызды салып берді, ақшадай осындай праздникте келіп тұрады. Генералдың өзі, специально өзі келеді, жақсы көмектесіп тұрады. Асылхан ата үйдің ішінде өзі жүріп тұрады, балалары жан жақта қызметте оқуда. Әрдайым ата әжелеріне келіп тұрады екен. Облыстық Ішкі істер департаментінің басшылары қарияны мерекесімен құттықтап, ақшалай және бағалы сыйлықтар тапсырды. Алмас Мұсабеков, Жанабек Наров, Аман Қожжанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Соғыс ардагерлерін құттықтау дәстүрлі өтетін шара. Ақ халатты Абзалжан Нина Сорокина Ұлы Отан соғысы жылдары оқ пен от ортасында талай жаралы жауынгер мен командирді жалдан аман алып қалды. Сұм соғыс куәгері майдан даласындағы ерліктерді келген қонақтарға әрдайым өнеге ретінде айтып отырады. Поздравляем вас с 73-й годовщиной Великой Победы. Желаем крепкого здоровья. Ну, долголетия, чтобы встретить 80-летие Победы вам. 80-летие, это сколько мне?
Қарағанды қаласы Октябр ауданының қорғаныс бөлімінің бастығы подполковник Думан Бәкіров бастаған ұжым Нина Николаевна Сорокинаның үйіне бірінші рет келіп отырған жоқ. Ұлы Отан соғыс ардагері ширек ғасыр Октябр ауданының әскери комитетінде дәрігерлік комиссиясын басқарған. Сондықтан департамент қызметкерлері соғыс ардагерінің шаңырағына келіп, мазмұнды әңгімесі мен берекетті тірлігінен өнеге алу үшін жиі бас қосады. Нина Сорокина подполковник Думан Бәкіров өзінің жас кезіндегі фотоальбомын көрсетті. Покажу, какая я была. Вот, вот она. Вот. Какая она была. Соғыс басталған кезде Нина Николаевна медицина институтын бітіріп жатқан еді. Қанды қырғының екінші күнінде диплом емес, дәрігер біліктілігі бар жоғары оқу орнын бітірді деген анықтаманы алып, жолдамамен Алтай өлкесіне кетеді. Смоленск аудандық ауруханасына жұмыс жасап жүріп, мемлекеттік санитарлық инспектордың де қызметін атқарады. Өз еркімен майданға сұранғаны да сол кез. Әрине, басында оған ешкім рұқсат берген жоқ. Тек төртінші өтінішінен кейін ғана 20-дан енді асқан Нина дегеніне қол жеткізді. Бұл 1942 жылдың 8-ші наурызы болатын. Дивизия құрылып жатқан Барнаулы округіне жіберді. Одан әрі майдан даласы. Мені кіші дәрігер ретінде 315-ші мота атқыштар дивизиясының 362-ші атқыштар полкіне қабылдады. Сталинград шайқасында жараланғандарға көмек бердім. Нина Сорокина майдан даласына 1942 жылы аттанды. Дәрігер мотоатқыштар дивизиясы сапында жаралы жауынгерлер демдеген. Сұм соғыс куәгері Сталинград қаласына жақындаған тұста фашист ұшақтарының бомбылауынан аман қалған тебірен еске алды. Әскери дәрігер майдан даласындағы өлшеусіз еңбегі үшін Ұлы Отан соғысының бірінші дәрежелі медальмен марапатталған. Сталинград маңында жалғыз темір жол линиясы болатын. Ол жерде немістер өздерінің құрал жабдықтарын алатын. Бізде сол жерден өтіп келе жатқан сәтте үстімізден үлкен ұшақ ұша жөнелді. Басында не болғанын түсінбедік. Үлкендігі соншалық екі ұшақ біріккендей болып көрінді. Содан кейін оқ атыла бастады. Кім атып жатқаны да белгісіз. Жарақаттанушылардың қатары көбейіп кетті. Біз тіпті палаткаларды құрып та үлгермедік. Содан бір орларды тауып әскерлерді сол жерге тасыдық. Тек алғашқы көмек пен дәрілер ектік. Нина Сорокина 25 жылға жуық уақыт Қарағандының әскери дәрігерлік медициналық комиссиясын басқарды. Кейуана биыл өмірінің 99-ші белесін еңсерді. Десе де ойы ұшқыр, сөзі нық. Майдан шебіндегі естеліктерді жүректен өшірмеуге әскери әндер мен ерекше күтім көмектеседі, дейді ардагер. Ажырқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бачиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылдау өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулау, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Кеше қаламызда семсерлесу сайысынан республикалық ашық турнир өтті. Шахтер стадионында ұйымдастырылған сайыста 100-ден аса спортшы бақтарын сынады. Екі күнге созылған бәсекеде кім чемпион атанғандығын келесі бейнематериалдан тамашалайық. Соңғы жылдары бұл ескі спорт түрі елімізде және шаһарымызда жақсы дамып келеді. Мәселен, Майра Исаева өзінің мамандандырылған спорт мектебінде 2014 жылы 52 оқушы семсерлесумен айналысса, бүгінгі таңда бұл көрсеткіш екі еселенгенін айтады. Сондай-ақ жерлестеріміздің осы спорт түрінен жеткен жетістіктерін де атап өту керек.
Қазіргітанда бұл спорт түрі елімізде жақсы дамып келеді. Тағы бір айтып өтер жайт, жыл санап жарысқа қатысушылардың да сан артып келеді. Бұл әрине бізді қуантады. Ал жарысқа келетін болсақ, бұл жерде кім мықтыны анықтайтын боламыз. Кім чемпион атанатынын жарыстың нәтижесі көрсетеді. Еліміздің әр өңіріне жиналған жас спортшылар өзара кім мықтыны анықтады. Алматы қаласының намысын арқалап келген Мағжан Анарбай бұл сайысқа сақадай сай. 4 жыл бойы осы спорт түрін меңгерген ол бірнеше дүркін еліміздің чемпионы атанып үлгерген. Тавания спорты маған өте қатты ұнайды. Менің қатысып келе жатқаныма 3 жыл болды. Көптеген жарыстардан орын алдым және алға қойған мақсатыма күнделікті дайындалдым және осы жарыстарда бірінші орын алам деген үміттемін. Екі күнге созылған жарыстың нәтижесі бойынша бас жүлдені қарағандылық спортшылар иеленді. Айта кету керек, қыздар арасында Жасмин Хапиджи алса, ұлдар арасында Леонтий Мусалов чемпион атанды. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласының әкімдігі шаһар тұрғындары мен қонақтарын Геннадий Головкиннің Ванес Мартиросянға қарсы жекпе-жегін бірге тамашалауға шақырады. Қос мықтының кездесуі Кеншілер мәдениет сарайы, Достық үйі мен Жаңа Майқұдық мәдениет сарайының жанында орналасқан LED-экрандардан көрсетіледі. Еске сала кетейік, кәсіпқой бокстың шаршалаңында шашасына шаң жұқпай жүрген қарағандылық былғары қолғап шебері ертең 4 белгінің 3 тұжырым бойынша атағын сарапқа салатын болады. Әзірге үлкен бокс кешін елімізде қай телеарнаның көрсететіні анықталған жоқ. Дегенмен американдық, ресейлік және британдық арналар Калифорниядан тікелей көрсетілім жасайды. Тікелей эфирді тамашалау жексенбі күні сағат 8:00-ден басталады. Жерлесімізге бұқара болып қолдау көрсетейік. Бүгінгі айтарымыз осы, назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болса, эфирдің редакциясына хабарласуларыңызға болады. Жүздескенше аман сау болыңыздар.